сәлеметсіз бе, қайырлы күн, сіз тікелей эфирде, сіз айта қойыңыз. Мен түсінемін да, жан жағыма айтуға қорқам, көбінесе қорқынышты түсінемін. Кейде оны біреуге айтам десем, жаман нәрсе айтып қояр ма деймін да, ешкімге айтпай өзім үндеме қоя саламын. Соны сол дұрыс па жоқ, біреуден не алған болар ма, соны сұрайын дедім. Апа, сәлеметсіз бе, сіз қай жақтан хабарласып тұрсыз? Арыс қаласынан. Арыс қаласынан. Өте қуаныштымыз. Жақсы, біз орта жолдан қосылсақ та сіздің не айтқыңыз келетінін анық түсіндік. Енді мамандар жауап берсін. Бізбен бірге болғаныңыз үшін рахмет. Тағы да хабарласыңыздар. Жаңағы апамыз айтпақшы, жаман түс көрген кезде не істерімді білмеймін де, біреуге айтарымды, не айтпасымды білмеймін деді. Яки апамыз айтқан сияқты қалдырып қой. Хадисте айтылғандай, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұл туралы ашық бізге жеткізген. Жаңағыдай сіздер егер жақсы түс көрсеңіздер, айтуларыңызға болады. Қаласаңыздар, қаламасаңыздар, айтпасаңыздар да болады. Егер жаман түс көрсеңіздер, онда өздеріңізге қалдырыңыздар және оны айтпастан бұрын намаз оқып алыңыздар деді. Яғни намаз адамның жүрегін успокоить етеді ғой жаңағыда. Сол үшін жаңа бірінші өз-өзіне келіп алу керек, иә, адам жаңағыда айтпастан бұрын. Негізі айтпаған абзал. Жалпы негізі адам баласы Алласыз кішкене былай сәл Алладан алыстаған кезде бір ескертулер келуі мүмкін, иә. Бізге әрдайым жаңағыдай дәретімізбен жүрсек, иә, жаңағыдай үйге кіргенде шыққан кезде бисмилламен есігіңізді ашып, оң аяғыңызбен кіріп, үйге кіргендегі дұғаңызды айтсаңыз, сізбен еріп келе жатқан бәленің барлығы артта қалады, үйге кіре алмай қалады. Үйге кіресіз, бисмилляңызбен жаңағыдай тамағыңызды жасап, оны бисмилламен ауызға алып деген сияқты. Сонымен жатар кезде өзінің әдептері бар, иә. Бірінші төсек орныңызды қағып алу, сілкіп қағып алу керек, иә. Өйткені бір нәрселер сізге жайсыздық келтірмеу үшін, иә, ол сүннет. Одан кейін жаңағыдай дұғаңызды айту, ұйықтар алдындағы дұғаңызды айту. Оның алдында дәрет алып аласыз ғой, иә. Дұғалар көп, мысалы кешкі зікірлер бар, ұйықтар алдындағы дұға деген специально дұға бар, кәдімгідей мұсылман қорғаны деген кітапшаның ішінде. Мұсылман қорғаны деген кішкентай ғана кітапша бар ханымдар. Соның ішінде сіздің отбасы құндылығына үлкен өлшеусіз үлес қосатындай, жалпы бақыттың кілті құранда, аяттарда, сүрелерде. Сондықтан соны өзіңізге кішкентай ғана сыйлық қылып сатып алсаңыз, болмаса құрбыңызға сыйласаңыз, онда сіздің бақыттың кілті қолыңызда деген сөз. Дұрыс айтасыз. Және сол мысалы ұйықтар алдындағы дұға деген бар, кешкі зікірлер деген бар. Ең құрмағанда жаңағыдай әлхамдулиллах, астағфируллах, жаңағыдай субханаллах, аллаху акбар деген дұғалар бар. Қысқа ғана 33-тен айтып шықсаңыз да болады, иә. Немесе жаңағыдай білсеңіз аятул курсиді, фатиханы, әмәна расул дедік, бақара сүресінің соңғы екі аяты, иә. Және фалақ нас сүрелері, иә, қазіргі кезде фалақ нас сүрелерін көп адамдар біледі деп ойлаймын. Жаңағыдай сонымен оқып, жаңағыдай фалақ нас сүрелерін оқып, қолыңызға үрлеп, қол жететін жетеріңіздің барлығын сипап шықсаңыз болады. Сонда таң атқанша енді осыларды енді орындап жатсаңыз, иншалла, енді мүлік сүресін оқыған дұрыс дейді енді, бірақ мен жеңілдерін айтып жатырмыз, иә. Енді сол осы нәрселерді орындап жатсаңыз, онда сіздің жаңағыдай түнде бастырылмауыңызға, шошып оянбауыңызға Аллах тағала енді кішкене болсын бір септігі тиеді. Бұның өте бір несі жақсы. Періштелер ғой айтты. Кері сұрақ қойсам, Алла мені кешірсін енді. Осы барлық заңдылықтарды орындап, барлық таза, ойы да таза, жаны да таза, жүрегі де таза, солай ұйқыға жатты екен делген. Ұйқы дегеніміз кіші өлім екен, ақиқат, иә. Ол ұйқыдан адам оянуы да, оянбауы да бек мүмкін. Алланың қалауы түскен жерде не нәрсенде болса қабылдайтынымыз хақ, иә. Енді қараңызшы, солай қылып бүткіл сүрелерді оқып шықты, сілкіді, бүткіл отбасын бәрін жақсы көңіл күймен ұйықтатты, өзі соңында жатты. Бірақ десе де жаңағыдай бір қорқынышты түстер көріп қойды. Бұл не себептен болуы мүмкін? Бұл жаңағыдай мысалы күндізгі болатын уайымдардан болуы да мүмкін, иә. Жаңағыдай енді бұл енді біздің еркімізде емес қой. Түс енді көрдіңіз, иә, мысалы енді одан кейін не істейсіз? Мысалы бір шошып ояндыңыз дейік, сіз жаңағы Алладан сол түстің жамандығынан сынамыз. Сол кезде бізге ол түс зиян келтірмейді екен. Ол жаңағы бір ақ ауыз сөз, әузу биллахи минаш шайтани раджим деген. Аха, осы ғана. Соны айтасыз да, сол жағыңызға үш рет түкіресіз. Үш рет түкіресіз. Содан кейін оң жағыңызбен жатасыз, жаңағы басқа жағыңызға ауысып жатасыз. Содан кейін жаңағы
ол түсті ешкімге айтпау, ұйықтан оянғаннан кейін, егер возможность болса, садақасын беру деген сияқты нәрселер.